Сарагаш ауданында 2 гектар жерге әлемдегі ең жылдам өсетін павловня ағашының 10 мың көшеті отырғызылды. Қытайдан әкелінген дарақ Сарагаштың топырағын жатсынбаған. 2 жылда 10 метрге өскен ағаштан жиһаз бен музыкалық аспап жасауға болады. Мұнан өзге ауданда орталық саябақта ел игілігіне тапсырылды. Сол аймақта жағымды жаңалықтармен әріптесім Рабиға Бақытжанқызы таныстырсын. Павловня ағашын Сарагаш жеріне жерсіндіруді жеке кәсіпкер Балтабай Құрбанбаев алғашқылардың бірі болып іске асырды. Бүгінде оның қожалығында 10 мың түп павловня көшеттері бапталуда. Бұл ағаш өте өсім тал, жылдам өсет, тіпті жылына 2 рет кесеңізде сол ұзындығы қайта қалпына келтіріп алады. Қажеттілікке жаратуға өте тиімді, қаржысы да қомақты. Талдың күтімі жақсы болса, 100-180 жылға дейін өмір сүреді. Әйгілі Эйфель мұнарасының жанында өсетін павловня, яғни адам ағашы енді Сарагаш ауданында өседі. Жылына 4-6 метрге дейін жалпы бойыны 20-25 метрге дейін өседі. Яғни еккеннен кейін 3-ші жылы гүлдейді. Гүлінен шырын алуға болады, яғни бал алуға болады. Ал мына ағаштардың өзін қайық, шаңғы, сонымен қатар теннис ракеткасын жасауға болады. Сонымен қатар, яғни музыкалық аспаптарды жасайды және целлюлоз алады. Жоспарда біз үлкейтеміз деп, үлкен плантация жасаймыз деп ниеттеніп жүрміз. Ол болады. Мен биыл 40 мың көшет шығарсам, келесі жылы мен 200 мың көшет шығарам деп отырмын. Ал енді 21-ші жылы ол уже миллионнан артық көшет шығарам. Мен сіздерге сендіріп айтам. Сарагаш қаласындағы Шораулы көшесі бойында орналасқан орталық саябақтың жер көлемі 5-6 гектарды құрайды. Аумақты уақытша басқаруға жеке кәсіпкер Исабек Түктібаев алған. Енді кәсіпкер 10 жылда 115 миллион теңге инвестиция салуы қажет. Бүгіннің өзінде 25 аттракционда орнатып жұмыс істеуде. Алдағы 22 наурыз ұлыстың ұлы күні мерекесінде ойын-сауық нысандары 100% іске қосуды жоспарлап отыр. Сарагашқа бір жақсы бір Қазақстанға жақсы бір көрікті жерлерді саябақтармен жандандырып, бұл жерде жаңадай маскүнемдер, өте жаман қиын нәрселерді болып жатты дейді жаңадай. Бұған дейін де, біз енді өзіміз қолға алып, жаңадай көгалдандырып, барынша жастарымыздың, балаларымыздың бос уақыттарын және тиімді пайдаланып, осында қызықтығы өткізсін деген мақсатта осында үлкен саябақ ашып жатамыз. Саябақты көгалдандыру көркейту жұмыстары жүргізілуде. Айта кететін жайт, саябақта алғашқы ағаш 1968 жылы егілген. Бүгінде аталған орталық саябаққа 500-ден астам көшет отырғызылып жатыр. Сарагаш ауданынан Рабиға Бақытжанқызы, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.